Ауыл әкімі де, әкімнің орынбасары, секретары, ешкім жоқ орнында. Жоқ. Ашықты бір жерде жүр ғой бұл. Жоқ. Бөлім басшысы да жоқ. Мына бухгалтер ма? Бухгалтерия да жоқ. Ешкім жоқ қой жұмыс орнында. Сәлеметсіздер ма? Әкімнің орынбасары жоқ, орында мынау қар неғып соны тазалау немен жұмысымен жүреді. Әкім қазір Әкім қар тазалап жүр ма? Жоқ, орынбасары немен бар. Қар тазалап жүр ма орынбасары? Қар тазалағанда трактор бар, сонымен немен жүр да. Қазір хабарласып береміз. Трактормен жүр ма? Трактормен жүрмейді ғой, машинада сопровождение жасап жүр, трактор тазалап жүр қарды. Мына кісі кім? Ол кісі маманымыз біздің. Бухгалтер бар ма? Бухгалтер өзіңіз таныстырсаңыз. Мадина жатқан ба? Жаңа еске қалыпсыз, адам болғаннан кейін, алдымыз азамат болғаннан кейін аманда. 4-ші билік арнасы Астана қаласынан келіп тұрмыз. Болды. Бізге әкімнің орынбасары немесе әкім болса. Әкіммен қазір неде жиналыс екен, қазір хабарласып неғып білдік. Неге ашып кеткен. Орынбасарды шақырамыз. Орынбасар шақырасыз ба мына кісінің мәселесі бойынша? Болды. Сіз неге жауап бергіңіз келмейді? Басшылар жауап берді ғой деймін. Біз енді соның десіміз қызметкер. Солардың бұйрығымен ғана жұмыс атқарасыз ба? Бұйрығымен болғанда енді өзіміздің заңда жазылған несі ғой. Заңда жауап бергіңіз келмей ме? Жауап береміз, басшылар неғылады ғой, бізді білесіз ғой. Қазір өзіңіз хабарыңыз бар шығар. Бухгалтер қайда? Бухгалтер неде? Кабинетінде. Жоқ қой бухгалтер кабинетінде. Келмейді ма? Көз қазір біліп тұрмыз. Сіз кіріп отырып неғыла беріңіз. Сіз маған қазір біраз құжаттардың бәрін ұсынып отырсыз, соттың шешімдері бәрі міне көз алдында тұр. Қанша субсидияға берілген қаражаттардың барлығы соттың шешімімен қайта қайтарылған екен. Сол ауыл әкімшілігіден жалпы 98 миллион теңге субсидия заңсыз алынды деген аңызда шығып жүрді 1-2 жыл. Оның кейін жұрттар келіп, енді біз сол қоғамдастықта істегеннен кейін общественный сондай мәселелеріне халықтан неге біз алмаймыз субсидия, мал жоқ адамдар алба. Сондай әңгімелер көп болғаннан кейін, енді мен бұған тікелей араласпадым, бірақ мемлекеттің өзі сельхоз управление талай жыл тексеріп, сотқа беріп, прокуратураның несімен бұл субсидия тексеріліп мемлекетке кері қайтарылды. Оның соттың бәрінің шешімі тұр, менің білетінім бұл жерде анасы, кейін оның нағашысы бар. Қазіргі әкімнің? Қазіргі әкімнің. Саид Дилшаттың анасы, нағашысы, сол жерде тағаны сізге бердім, фамилияларын ұмытып тұрмын, соттың шешімі. 4 адамның 98 миллионны қайтарылсы деген соттың шешімі бар. 2005 жыл мен әкім болдым ауылда. Сонда бұл кісінің баласы сол жерде, қазір бұл үйсап қойған жерде ескі аварийный мектеп болған. Сол мектепті қараулы болып жүреді екен. До меня еще. 5-6 жыл зарплатасын алмаған. Келгеннен кейін кетіп қаламын дейді. Енді әкімшілікте бюджет ақша жоқ. Ананы кетіп қалса, әкімнің баланста тұрады, жаңа аварийный. Оны кірпишін алады, ең жаман жер басып қалатын жағдайда тұр. Содан кейін ананы қараулы бүтін жерді отқызғанбыз. Кейін айтық сен кетті, алдыда бос жер бар еді. Сол жерге халық болар, мемлекеттің ағыларымыз өзің болып кішкене үй сабал. Шешім берді. Шешім бері ғой? Бердім. Рұқсат бар. 2006-та ол жерде бос жер еді. Өйткені ол үйдің фундаментін бастап қойған. Сол кезде ауылдарда қаланың көпсінде госақтаның мұнау болмады, жаппайына шешім шығардық. Өйткені бұтыйдың өткізуші масы, по-моему, по Казахстану. 800 мың адамға, даже өзім үйімде сала берген ауылшылық көші шешім алып, тіркеу керек болды. Тіркегенде кейін налог мемлекет. Сөйтіп, соған мынау фундамент көтеріп қойған жеріне мен шешім бердім. 6 жыл бұрынғы тұрған 800 мың адамға берсем, бұныңкіге де бердік. Бұл о жерде басқа ешкімде жер жоқ еді. Бірақ, бұл кемшілігін айту керек, бұл кісі білмейді, оның құжаттарын өткізген, сауаты жоқ. Баласы Россияда істеп жүрген, сол несі өтпеген, қай жерде жоғалған. Да, рәсімделмеген, бірақ ол жерде кейін
Köpçülük bolup bul da kirdi. Ana bireudun 3 sotuk жерді үйінің астына алып берді. Ар жағында мектеп. Соны енді мынау частный, қараңыз. Сол частныйны артынан 10 метр бияққа кірген. Төмен жағдың бұңа беріп қойған учаскадан 10 метр бияққа қарай шығып кетеді. Сонымен жерini алынмай отыр. Қанша жыл болды. Екі инвалиді бар. Енді мен жетектейді постоянно. Сен айтшы, шыныңды айтшы болған жағдайын. Көшесі бәрі біледі сондай екен. Баламға 2005 жыл фундамент құйған едік. Соған мына Даныш әке 2006 жыл шешім берген. Сол шешімден кейін біз үй құрғанбыз. Сол үйінгі документін турлап бермей жатты бізге. Неге? Мектепке мынау біздің үйінің артында мектеп бар. Мектептің жерін біздің баламыздың үйіне өткізіп қойыпты. Жеріндағы Абиссинаға мектептен жер беріп қойыпты. Абиссинаға. Мектебің жеріден жер беріп қойыпты. Кентаудан кадастр келіп, чызып беріпті. Кадастр әкімсіз, бөтен бастықтарсыз кадастр өзі чызы бере ме? Ауыл тұрғындары сізге арыз шағымданса, полиция қызметкерлерін апарып үйлеріне баса көктеп кірген уақыттарыңыз болды ма негізі? Жоқ, ондай уақыттар болған жоқ. Полициямен бардыңыздар ма? Қорқыттыңыздар ма? Жоқ, ондай полициямен барып біз әкімдік не үшін қорқытамыз олар? Арыз шағым түсірген үшін? Жоқ, ондай мәселелер жоқ. Немесе ол кісілердің үстінен арыз түсіріп, полиция бөлімшесіне апарғандай уақыттарыңыз? Жоқ, ондай мүлдем жоқ. Ешкімге Бірақ бармадыңыздар? ескерту берілген кейбір жағдайларда Қандай түсіндіру жағдайда? жұмыстары жүргізілген кездері болған. Қандай жағдайда? Енді жаңа өзіңіз барғанда көрдіңіз, таныстыңыз, ол мәселені айтып өтті ғой арызданушылар. Бізде екі мемлекеттік, бірінші мемлекеттік емхана бар. Одан кейін жаңадан инвестор келіп, жекеменшік Авиценна А деген жекеменшік емхана салды. Бұл жерге үлкен инвестиция қойды. Бұлай айтқанда мақтанып айта алатындай жаңа барғанда көрген шығарсыздар. Бармасаңыздар қазір апарып көрсетіп таныстыруға дайынбыз. Үлкен инвестиция қойып 2 миллиардтан аса қаржыға сол жерден жекеменшік емхана салды. Енді сол мәселе бойынша жаңағы тұрғындар енді тіркелу науқан уақыты бар ғой енді. Больницаны таңдау басқа. Енді кез келген уақытта да таңдай алады, бірақ сол моментте жаңағыдай тұрғындардың арасында жаңағы қалай айтса болады, бір үгіттеу, жекеменшікке өтіңдер немесе мемлекеттікте қалыңдар деген сияқты халықты жаңағыдай біреу жекеменшікке, біреу мемлекеттікке шақыру бойынша сондай жұмыстар жүрді. Мәжбүрлі түрде ме? Жоқ, мәжбүрлі түрде емес енді әрине. Әркімнің өзінің қалауы. Біріншіден өз қай жаққа мектепті де, балабақшанда, емхананы да таңдау өз еркіңізде, өзіңіздің құқығыңыз. Сіздерге қарсы түсіндірме жұмыстарын кімге жүргіздіңіздер? Біреуі жаңағыдай жекеменшікке барған басқа бір мәселелерде үйіндегі азаматтардың баласының немесе өзінің мәселелерімен көңілі толмаған, сондықтан да жекеменшікке біз тіркелмейміз, біз мемлекеттік жаңа емханада боламыз, бізді сол жаққа тіркеңіздер деп. Жас азаматтар ма әлде жастары? Әртүрлі деңгейде енді жасы енді былай айтқанда жасы үлкендер деп орта жастан жоғарылар деп айтуға болады.